Мен Сәткен Гүлім Медетқызы, номері 3 Абай Құнанбаев атындағы орта мектебінің 3-ші ә сынып оқушысымын. Сынып жетекшім Жанбаева Марал Карамадиновна. Майдангерлер. Қан майданның жүректе жарасы бар, қайғысы мен зілі бар, наласы бар. Арамызда жүретін алшаң басып, ардагерлер азайып барасыңдар. Қастерлейді халқымыз қаһарманның жүресінде санжар сапарларын. Қайран ерлер, қаһарман ардагерлер, қалдау сүйреп бұл күнде қатарларын. Ерлік сүйген еліңе салтың ұнар, жүздерінде жанған от жарқылы бар. Соғыс деген салмағын жалғыз сөздің бүгінгі ұрпақ өздерің арқылы ұғар. Жасқанбаған жауынан жарықты ер, ерлігіңді аңыз ғып таратты ел. Қаһармандық дегенді кейінгі ұрпақ жүздеріңе сендердің қарап білер. Дарқан мінез, дария ой, дара шыңдар, жарқын жүзді жүрегі ақ жанысы бар. Арамызда жүретін алшаң басып, майдангерлер азайып барасыңдар.